Түнде келіп бейтаныс адам терең ұйқыдағы адамның қасына қонып кетеді дегенді естісем сенбес едім. Алайда бұл қатал өмірде не болмайды десеңші ағайын. Жайнар қарындастың бастан кешкенін баяндап берейін. Жылап отырып жаздым осы хатты делінген. Менің атым Жайнар, жасым 24-те. Өмірімнің ең қызыққа толы шағы болуға тиіс. 18 жасымда менің тағдырым күрт өзгеріп кетті. Көрші ауылдың жігіті алып қашып, ешкімнің рұқсатынсыз келін болып түстім. Алғашында бұл бәрі де қалыпты, дәстүр деп қабылданғандай көрінді, бірақ жүрегімде бір жылылық орнамады. Келін болған алғашқы күннен ақ мен өзімді бөтен үйдің бір бұрышындағы көлеңке секілді сезіндім. Таңнан кешке дейін тынбай жұмыс істеп, бәріне жаға алмай әбігерге түстім. Бірақ бәрінен де ауыр соққы менің бала көтере алмай жүргенім еді. Уақыт өте келе бұл жағдай күйеуімнің көзқарасында, үйдің тыныштығында өзгерді. Күндердің күнде оның маған деген салқындығы ашық жаулыққа айналды. Бір кездері үндемей кететін дауысы енді айқайға ұласты. Ол үйге кеш келетін болды, ал кей түндері мүлде оралмайтын. Бір күні көзім жетті, ауладағы ескі времянкаға бір қызды ертіп кіріп бара жатқандарын көрдім. Сол сәт жүрегім қарсы айырылды. Өз үйімде, өз көз алдымда қорлық көріп отырдым. Бір күні ашу мен намыс жеңіп оған: «Сен осылай жүре берсең, ертең маған ауру жұқтырып қаларсың», деп қатты айтып салдым. Сол ақ екен, дауыс көтеріп қол көтерді. Сол түн менің өмірімдегі ең ұзақ түн болды. Ертесінде ата-анасына барып көмек сұрадым. Бала көтере алмай жүрген мені ұрып соғады, мен не істейін? Деп еңіреп айтып едім. Бірақ мен күткен мейірім орнына тас жүрек сөз естідім. Өзім бедеу болып алып, енді келіп бірдеңе сұрайсың ба? Деді енесі. Сол сөз жаныма найзадай қадалды. Уақыт өте келе мен түсіндім, бұл үйде менің орным жоқ, бұл неке тек аты ғана бар, жаны жоқ байланыс еді. Махаббатсыз, мейірімсіз өмірде бақытта болмайды екен. Сөйтіп 2 жылдық азаптан кейін мен өз жолымды таңдадым. Кеттім, қатты қорықтым, бірақ сол сәтте алғаш рет өзімді аз да болса еркін сезіндім. Сол күн өмірімнің тағы бір беті жабылған күн еді. Мен ажырасқан соң қолыма аз ғана киімдерімді ұстап туған үйіме оралдым. Іштей енді бәрі жақсы болады, әкем мен анам түсінеді, бауырына басады деп үміттендім. Бірақ мені үйдің табалдырығында суық үнмен қарсы алған әкемнің қабағы бәрін өзгертті. «Не бетіңмен келдің?» деді ашулы күйде. Күйеуіңнің босағасынан аттап кеткен соң бұл үйге қайта оралуға болмайды. Оның айқайы бүкіл үйді жаңғыртты. Сол сәтте менің даусым шықпады, тек көзімнен жас парлап, аяғым дірілдеп тұрды. Анам болса бұрышта үнсіз қалды. Жүрегіммен сездім, ол мені қорғаштағысы келді, бірақ күйеуінен қорықты. «Әке, менің кінәм жоқ, мені ұрып соқты» деп айтып үлгермедім. Әкем киімдерімді лақтырып жіберді. «Бізге елдің сөзін әкелме», деді ол. Жүрегім сыздап, үмітім үзілді. Үйім, бала күнімнің иісі сіңген мекен, енді мені қабылдамайтын жат үйге айналды. Түннің қараңғысында үйдің артқы жағында анамды тағы бір рет көрдім. Қолымнан ұстап тұрып, сыбырлап: «Қызым, шыда, өмір сынайды, бірақ сенің жолың әлі алда» деді. Сосын қалтама бір нәрсе салып жіберді. Кейін қарасам, 30 000 теңге екен. Сол сәтте анамның мейірімін сезіп, тағы да еңіреп жылап жібердім. Ауылдан кетуге тура келді. Қалтамда анамның берген ақшасы, өзімнің аз-маз жинағаным, ал көңілімде қорқынышпен белгісіз болашақ. Сол қорқынышпен мен Шымкентке қарай шықтым. Қалаға алғаш келгенде бәрі маған бөтен, тым суық көрінді. Адам көп, бірақ ешкім маған қарамайды, ешкім мені күтпейді. Кешке дейін көшелерді кезіп, қолыма түскен әрбір газет пен жарнама қағазын ақтара бердім. Арзан бөлме жалға беріледі деген жазуларға телефон шалып, бірінен соң бірі іздей бастадым. Ақыры бір жерде жолым болды. Қала шетіндегі ескілеу көп қабатты үйдің 2 бөлмелі пәтерінің бір бөлмесін жалға беріп жатқан апайды таптым. Апайдың жасы 50-ге таяп қалған, жүзі жылы, бірақ шаршаңқы. Ол маған ұзақ қарап тұрып: «Қызым, көріп тұрмын, тағдыр соққы беріпті. Ендеше жайғас, тынығып ал. Ақырында бәрі орнына келеді» деді. Оның даусы жаныма жылы тиді. Сол сәт мен алғаш рет бөтен қалада өзімді жалғыз сезінбедім. Алайда нағыз сынақ енді басталарын кім білген. Үй иесі Алтын апа еркіндікті, махаббатты жаны сүйетін әйел деп айтсам қате айтпаспын. Айтқым келгені, мен келгелі 3 рет үйге ер кісілерді әкеліп қонды. Мен жұмысқа орналастым, тәуліктеп үйде болмаймын. Келесі күні кіргенімде үйден ішімдіктің иісі шығып тұрады. Бір күні жұмыстан қатты шаршап келіп ұйықтап жатқанымда түннің бір ортасында астымдағы гүлімді сипалап жатқаннан шошып ояндым. Айқайлайын деп едім, аузымды басып: «Үндеме, үніңді шығарсаң өлтіріп жіберем осы жерде» деп қорқытып, астымдағы іш киімді сыпырып лақтырып тастады. Менің жүрегім аузыма тығылып, не болып жатқанын түсінбей, тыпыршып қалдым. Ол менің аузымды жапқан күйі айғырын сулап, сүңгітіп тастап жіберді.
Жаным көзіме көрінді. Өзі аш қасқырдай тербеліп белін ұрғылады. Мен қорқынышпен мынадай қылмыстан жаным ауырды. Айғыры асау екен, бір тойымсыз пәле еді. Есімді шығарып шауып болған соң маған тағы дөрекі сөйледі. Бері қара. Осыдан тіс жарсаң мына үймен қопарам, қалада жүре алмайтын етем деп қорқытты. Бетін анық көре алмадым, түн еді. Үй иесі ішіп алған, ұйықтап жатты. Меніңше, бұл адам Алтын апаның көңілдестерінің бірі болуы керек. Әлгі адам есікті тарс жауып кетіп қалды. Мен бұл қорлықты ешкімге айта алмай ішімде қалды. Көп ұзамай бұл үйден көшіп кеттім. Әлі де бойымда қорқыныш, үрей қалып қойды. Тағдыр кейбір адамдарға тым қатал келеді. Енді Совместно жалдауға қорқатын болдым. Ал сендермен қоштаспаймыз бауырлар, келесіге дейін аман сау болайық.